25 000 теңгеге Кореяда не алуға болады деп. Қазір продукт алып келдім мен. 1500 вон. Мынандай бар алдым балаларға. Піскен дайын курица. Мынау грильде піскен, мынау просто піскен. Қолға піскен ба, білмеймін. Ашып, кесіп бере бересің. Балаларға арналған чипсылар. Күріштен жасалған деймін мынау біреуі. И мынандай сладкая картошканың чипсы. Югучуба пісіреміз тағы. Баклажан, екі дана қияр, құрмалар, тәтті картоп, екі сабын және мандариннен жасалған сок. Апельсиновый соктан қарағанда мынау нәзігірек, тағы күшті. Одан кейін бағанағы чипсы, мынандай картошка, тәтті картошкадан жасалған чипсы. Одан кейін жүзім, 6900 вон, где-то 2000 теңге. И құлпынай, 500 грамм. Және де мен Атомиден заказ бердім. Атомиге мен өзім тіркеліп алдым, өзім атымнан заказ бердім. Атомидан бір нәрсе керек болса, айтыңыздар, кез келген қалаға заказ беріп бере аламыз. Зубная щетка, мәссаған, паста екеу, төртеу, бес штук екен ғой пастасы. Онда вообще қымбатқа түсті, нормально. Шампунь мен бальзам. Одан кейін мынандай